Әйел ренжіген күні үйден береке кетеді. Берекеден айырылғың келмесе, әйелді ренжітпе. Әйел – отбасының шырағы. Жарқырап жанып тұрған шыраққа махаббатпен қараған еркек – нағыз еркек. Әйел – нәзік гүл. Оны баптап күте білсең, үйіңнің күніге жұпар иіс аңқып тұрады. Әйелдің бетіне әжім түскенімен, жүрегіне әжім түспейді. Әйелмен айтыспа, оны тыңдап, қолдап, қорғай біл, жеңіс сенде болады. Әйел өте сезімтал жан. Сезгенін айтса, сенімсіздік танытпа. Әйелдің жүрегі жамандықтан тілінеді. Тілінген жүректі жамағанмен тыртығы қалады. Есі бар еркек әйелінің жүрегін сау қалпында ұстайды. Әйелдің жанын түсінгің келсе, теңізге түс, терең тұңғиығына көз сал, толқындармен ойна. Сұлулық пен жылулық әйелде. Сұлулығына тамсанып, жылулығынан